Елордалық әртестерімізге алғыс білдіреміз. Рахмет Назерке, тікелей эфирде Таң Шолпанды арғарай Алматы студиясынан жалғастырамыз. Бүгін бізде қонақта сүйікті әнші ұлдарыңыз, жігіттер, квартетінің жігіттері. Қош келдіңіздер, ассаламу ғалейкім. Уа ғалейкім, сәлем. Таңғы көңіл күйлеріңіз, қал жағдайларыңыз қалай? Жақсы жеттіңіздер ме? Аллаға шүкір, жақсы жеттік. Кептеліске қарамай. Жақсы еттік. Уақытылы келгендеріңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Жалпы енді жігіттер квартетінің жаңалықтарының, кейінгі жаңалықтарының бірі, алдағы уақытта сіздер ән сапарға шығайын деп жатыр екенсіздер. Жалпы қай өңірлерді араламақ жоспарларыңыз бар. Әңгімемізді осыдан бастайық. Енді Алла қаласа осы Наурыз мерекесіне қарсы осы өзіміздің оңтүстіктен, яғни Тараз шаһарынан келі әулета жерінен бастап шаһар деп айтпыш жөн көріп отырмыз. Сол келі әулета жерінен осы Тараз шаһарынан бастағалы жатырмыз. Жамбыл облысын түгел дерлік аралап шығу жоспарда бар, иә? Енді Алла қаласа Тараз қаласының өзінде әзірге, одан кейін көрерміз тағы. Неге Тараз шаһар деп айтпаш дейсіз, бағлан? А, диета кезде так айтады. Жасұлан мен Тараз шаһарыдан деген әнді ұнатпайсыз ба сіз сонда? Маған жасұлан ұнамайды өрді. Жалпы сіздердің әзіл қалжыңдарыңыз өте сондай жарасымды екенін білеміз. Бір бірлеріңізге кейде сондай ауыр сөздерді айтып жатасыздар, бірақ барлығы сондай жеңіл қабылданады да. Енді оның деңгейі сондай ғой өзінің. Жақсы, енді Тараз шаһар деп айтуға болмайды екен жігіттер квартетінде. Енді сіздердің топтарыңызда әрқайсыларыңызда жеке-жеке шығармашылықты да қолға алып жүргендеріңізді білеміз. Біз Мырзаханның жаңа бейнебаянын көріп қалдық. Ислам Алтайбаев деген бауырымызбен бірге дуэтте ән шырқадыңыз. Бүгінгі тақырып осы Мырзаханның клип жайлы болсыншы. Ал жақсы, айтыңыз осы әніңіз жайында, клипіңіз жайында. Е, кеше осы жақын күндері ғана, бір екі күн ғана болды. Бітіп эфирге шықты, тойдың мана арнасына. Енді әнімізбен бір ән айту, оның үстіне жаңағыдай енді өнерге қадам басып келе жатқан жігіт. Бір бірімізге жақсылыққа себепкер болайық деген сияқты мен осы әнді жазып бейнебаян түсіріп елдің алдына шығарып жатырмыз. Бұйырса халық ары қарай өз бағасын бере жатар деп. Бұл жігіттер квартетінен бөлек сіздің жалпы жеке шығармашылығыңыздағы туындылардың бірі деп бағаласақ, егер нешінші әніңіз? Алғашқан ба? Көп емес пе? Көп емес пе? Оншақты шығар. Құдам сияқты, көп емес. Жақсы. Бұйырса жақын күндері өзімді жеке бейнебаян шығып қалады. Не ма? Сол әнді өзіңе жаздырып алайын деп жатсың ба? Жоқ, басқа жаңа ән. Пайдаланып дауыс жазбасын. Одан бөлек енді жігіттер квартетінде Ердос бауырымыздың жаңалығы сәл имиджді өзгертіпсіз. Кейінгі кездері мына сақал қойдыңыз. Оны тренинг өтсем деп жатыр. Жалпы сіздің түр сипатыңызға ерекше бір әр беріп тұр. Енді сөздің көркі мақал, ердің көрі сақал дейді. Енді жалпы енді бұл да бір арнайы мақсат жоқ. Енді қалай айтса болады, бір қойғым келді бір жағы. Сәл имиджді өзгертейін дедіңіз. Имидж ретінде емес, жалпы енді бір қалай айтса болады, бір кішкене бір ер адамға жарасымды нәрсе ғой деген сияқты. Егер жараспай тұрса онда бір қарауға болар еді. Соны енді сіздер сияқты халық айтып отқан жарасады деген екен, бір қойсам қалай болады деген бір ой келді соны. Жарасады. Бұл жерде енді мысалы Айдар бауырымыз да сақал қоямын десе, сақал жеткілікті сияқты. Сізде ол жағы қалай болып жатыр, алдағы уақытта ойда бар ма? Енді сақалға келетін болсақ, бұл кісі мұрт қоямын дейді. Мұртпен жүрген кезіңіз болды ау деймін, әлде болмады ма? Жүргенше бір инстаграмда мұртпен жүр. Жақсы, енді алдағы уақытта көре жатармыз. Жігіттер, сіздер студиямызға келеді дегеннен кейін біз арнайы бір ойын дайындап қойған едік. Әріптес әнші бауырларыңыздың әндерін теріс қоямыз, табуларыңыз керек. Қандай орындаушы, қандай ән, дайынсыздар ма? Дайынбыз. Жақсы. Ал олай болса бірінші тапсырма сіздерге, тыңдайық, мұқият тыңдаңыздар. Осындай қысқа ғана өзінді бізде. Танымалан ба? Танымалан, біз танымал емес әндер берген жоқ. Қыз бен ұлдың дауыс шығып тұр. Дуэт қой дейме қыз бен бала, иә? Солай болуы да мүмкін, иә? Енді қыздың дауысы бэк вокалда болуы мүмкін, содан естіліп тұрған шығар. Сізге тағы да бір қойып берейік пе? Иә, бір қойып беріңіз. Тағы да бір қояйықшы, біздің дыбыс режиссерларымызға өтініш, қайталап қояйық тапсырманы. Сенесің
Сен дауыс қойсаң. Жауап бар ма? Жауап жоқ менде. Жоқ, иә? Менде жоқ. Ешкімде жоқ сияқты, олай болса дұрыс нұсқасын қойық. Содан жауабын білесіздер. Мұна әнді білмейсіздер ме? Мирас Жүгінісов деген бауырларыңыз, әндетемін деген ән. Жақсы, олай болса сіздерге сәл жақынырақ әншілерден қойықшы. Кетті келесі тапсырма. Тыңдаймыз. Қазақша әндер өзіміздің бүкіл тойларда шырқалып жүрген. Ғазизхан ғой? Жоқ, Ғазизхан емес. Нұрболаттың несіне керек. Тағы да бір қойық, қайталап. Тыңдаңыздар мұқият. Біраз қиын болып тұрған сияқты, сіздерге. Қойып бересіз бе, тойдым мен. Бұның да жауабын өзіміз айтайық, дұрыс нұсқасын қояйық. Білесіздер ғой бұл әнді? Әдемі білеміз ғой. Иә, бүкіл тойлардың көрігі болып жүрген ән. Ары қарай кеттік, келесі тапсырманы тыңдаймыз. Меламен. Дұрыс, Меламен тобы. О, махаббат. Енді дұрыс нұсқасын қояйық енді ойынның шарты солай болғасын. Бұл жол таптыңыздар енді. Келесі тапсырманы ұсынсақ жігіттерге, бұл да сіздерге. Бұны табу қиында болады шығар енді. Жауап жоқ па? Өте көп тыңдамайтын нендердің қатары. Жалпы кімдер тыңдайсыздар сонда сіздер? Мен тыңдаймын бәрін, бірақ қиында болып тұр маған. Ал дұрыс нұсқасын тыңдайық шоу, осы тапсырманың жауабы. Неге бәріміз? Неге бәріміз? 91 тобы. Мен мысалы Мырзахан әндерін ғашықтың көрдім. Осы жерден ойынымызды тоқтатайық. Жігіттер, енді сіздердің әндеріңізді тыңдайық. Бүгін бізге жаңа әннің тұсауын кесу үшін келіп отырсыздар ғой. Ән жайында қысқа да нұсқа ақпарат бере кетсеңіздер, авторлар жайында. Жүрегімнің жүзігі. Жүрегімнің жүзігі деп аталады. Барлық ер азаматтардың жүрегінде жүзігі бар. Жүзігі деген сүйіктісі. Сүйгенде жүзік сыйлайсың деген сияқты. Сондықтан нағыз шынайы махаббат иелеріне арналатынан. Ерлі зайыптыларға арналған махаббат жайындағы керемет туынды. Ерлі зайыптылар кез келген адамның жүрегінде өзінің сүйіктісі бар ғой. Жүрегіндегі сүйіктісіне арналған әндердің бірі. Жақсы, олай болса жаңа әннің тұсауын кесейік. Микрофонды қолға ала қойыңыздар. Сахна сіздердікі. Ұлттық арнаның төрінде жігіттер квартеті «Жүрегімнің жүзігі» атты жаңа әннің тұсаукесері. Қабыл алыңыздар, қадірлі көрермен. Жүрек қалай балқымасын, жұмсам да жанарымды сен тұрасың. Сезім мен адалдықтың нұрын шашып, біз таққан неке жүзік жарқырасың. Жүрегімнің жүзігі, өмірімнің қызығы, өзің болдың жарығы, тағы берген тәңірім. Жүрегімнің жүзігі, жүрегімнің жүзігі. Сен менің орындалған арманымсың, қосылып қанатымыз сан қағылсын. Ешкіммен ауыспайтын жүзігімсің, мәңгілік адал сүйген жан жарымсың. Жүрегімнің жүзігі, өмірімнің қызығы,
жарығы, тағып берген тәңірі, жүрегімнің жүзігі, жүрегімнің жүзігі, өмірімнің қызығы, сен деп қана таныды, тағып берген тәңірім, жүрегімнің жүзігі. Жүрегімнің жүзігі, жүрегімнің жүзігі.